Барлықтарыңызға сәлем, достар. Сендермен бірге Бірге KZ арнасы. Мен бүгін сендерге Алиэкспресстен қалай заказ беру керек екенін үйрететін боламын. Біздерге ол үшін Алиэкспресс керек. Алиэкспресске кіреміз. Алиэкспресске кіреміз. Және де ең бірінші бой профиль дегенді басамыз. Мой профиль және настройка дегенді басамыз да, осы жерден өзіңіздің адрес доставкаларыңызге регистрация жасайсыздар. Оны қалай жасайды десеңіздер, осы видеоға 10 лайк жинаңыздар. Сол кезде мен қалай адреске регистрация жасау керек екенін түсіретін боламын. Ал ендеше біз главныйға барайық. Сіз мына жерге керек затыңызды жазасыз. Мысалы, мен лампа для телефона деймін. Жай ғана мен бұны алдыртпаймын. Осыны қалай алу керек екенін сіздерге көрсеткім келіп тұр. Маған ұнаған мынау. Осыны басам. Бұл жерге түрлі оплатамен жасауға болады. Купить басамыз. Және де түсін таңдайсыздар. Ақ болса ақ, қара болса қара. Мысалы, маған ақ ұнаса ақ басам да, продолжить басамыз. Оформить заказ. Мінекей, мына ең үстіңгі жерінде менің адрестерім тұрады. Мінекей, осы жер. Осы жерде сіздердің адрестеріңіз тұрады. Егер де осы адрестеріңізді өзгерткіңіз келсе, изменить дегенді басасыз да, жаңадан адрес тіркейсіз. Ал енді барлығы дұрыс болса, заказымызға алдыртайық, оформлять. Және де осы жерден бір картаны басасыздар. Маған киви болса киви, картамен болса карта, WebMoney болса WebMoneyді басасыздар. Мен негізі мынаны алдыртпаймын, сіздерге көрсеткім келгенім. Егер де сіздер алдыртатын болып киви кошелекті басатын болсаңыздар, сіздерге киви номерлеріңізге код келеді, соны жазасыздар. Немесе кивиға кіріп сіздерге сообщение келеді, соны оплатить десеңіздер, автоматически өздері заказ беріледі. Солай жасап көрсеңіздер болады. Видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, сұрақтарыңыз болса комментарийға жазып, егер де менде өз сұрақтарыңызға жауап алғыларыңыз келсе, маған тіркеліп, колокольчикті бассаңыздар, мен келесі шыққан видеоларымды ең бірінші болып көруге мүмкіндік болады. Достар, менің алдымда, егер де алдағы уақыттарда менде көптеген подписчиктер болатын болса, қатысушылар, активнист, жаңағы кереметтіктер, қалай айтсам болады, лайк басып, комментарияны көп жазатын болсаңыздар, мен алдағы уақытта конкурс жасаймын. Бірақ ол үшін сіздер көп лайк басып, тез-тез тіркелулеріңіз керек. Ал тез-тез тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен бірге болған Бірге KZ арнасы. Қош, сау болыңыздар.